Қызылордада кәсіпкерлердің жұмыс істеуіне кедергі келтірген мемлекеттік қызметкерлер жазаланбақ. Оларға сот арқылы әкімшілік айыппұл салынады. Облыс прокурорлары жыл басынан бері кәсіпкерлік нысанын заңсыз тексеру дерегі бойынша 200-ге жуық факт анықтады. Әкімшілік кедергілер мен мемлекеттік сатып алу конкурстары бойынша заң бұзушылықтар жиі болған. Прокурорлар ауыл аймақтар аралап, өзге де әкімшілік кедергілер мен туындаған проблемаларды да анықтай келе, кәсіпкерлердің құқығын қорғау тұрғысындағы шараларды әлі де жалғастыратын болады. Бұл орайда арнайы штаб құрылған. Ағымдағы жылдың 9 айының қорытындысымен 203 заңсыз тексерудің алды алынды. Сонымен қатар ағымдағы жылы 7 кәсіпкердің қызметінде жүргізілген тексеру бойынша тексерулердің барысын тоқтатып, заңсыз тексеруді жүргізген мемлекеттік қызметкерлерді әкімшілік жауапкершілікке тартылған.